Бүгін мүмкіндігі шектеулі жандармен пробациялық бақылауда жүрген ақтөбеліктер жұмыспен қамту орталығындағы жәрмеңкеге қатысты. Оларға білім, медицина және түрлі коммуналдық мекеме жұмыс ұсынды. Мектептерге мұғалім қажет болса, емдеу орындары мейірбике, акушер іздеді. Тағы қай салада маман тапшы, тілші тарқатады. Кезекті бос жұмыс орындар жәрмеңкесіне 20 кәсіпорын қатысты. Келушілерге 200-ге жуық жұмыс ұсынылды. Қазақ мектебіне орыс тілі мен әдебиеті пәнінен сабақ беретін мұғалім қажет. Қаладағы түрлі емдеу мекемелері де мейірбике, акушер іздеген. Қарғалы қалалық ауруханасынан келіп тұрмыз. Жұмыс бабында бізге талап етілетін мамандықтар бар. Алдымен анестезиолог, реаниматолог мамандар. Окулист маман, және де медбике, акушеркалар бүгінгі таңда өте көп жетіспейді. Сол себепті мында келдік қатысуға. Жалақы сол 100 000 теңгеден жоғары жалақы болады. Жәрмеңке кезінде келушілерге түрлі мемлекеттік бағдарламаның тетіктері түсіндірілді. Мәселен, биыл жоғары оқу орнының түлектері жастар тәжірибесімен бір жыл бойы еңбек ете алады. Жалақысы 90 000 теңгеден жоғары. Сонымен бірге зейнет жасына жақындаған адамдарға да жаңа мүмкіндік туды. Пенсияға шығатын, уже пенсияға жақындап қалған азаматтарды біз жұмысқа бағыттаймыз. Себебі ол кісілерді көптеген мекемелер жаңа по возрасту жұмысқа алу үлкен жағына қиын болады. Сол себепті серебіні возрасты осы жаңа бағдарлама ашылып жатыр. Мекемелерге біз жұмысқа жібереміз, бағыттаймыз. Біздің іштен тіркеуге келген пенсияға жақындап 2 жылдық жақындап қалған азаматтарды орнына жібереміз қосалқы ретінде. Және бізде молодежная практика, әлеуметтік жұмыс орындары, курстар, жасыл ел осы таңда белгілі болады. Жас мамандар, осы бітірген жас мамандарға үлкен мүмкіндік бар жастар тәжірибесіне. Қазіргі таңда жастар тәжірибесіне мамандық бойынша көп мекемелер тұрақты жұмысқа алып жатыр. Бұл жәрмеңкеде 20 жұмыссыз адам жолдама алды. Олар түрлі кәсіпорындарға жіберілді. Айтып өтей, қазір еңбек сайтында 1000-нан астам бос жұмыс орны бар. Мирай Сатай, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.